Интересует. Может обучаться. Қайырлы күн, әріптестер. Бүгінгі вебинарға қош келдіңіздер. Орал қаласындағы педагогикалық шеберлік орталығы филиалына мектептен тартылған қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің тренерлары Ешімова Анар Балмұханқызы, Балағалиева Алтын Серікова, Әсетова Есенгүл Искақовна бүгін сіздермен бірге тәжірибе бөлісетін боламыз. Мемлекет басшысы ең алдымен білім беру жүйесінің рөлі өзгеруі тиіс. Біздің міндетіміз білім беруді экономикалық өсудің жаңа моделінің орталық буынына айналдыру, оқу бағдарламаларын сыни ойлау қабілетін және өз бетінше іздену дағдыларын дамытуға бағыттау қажет деп, жаһандану заманында жаңаша көзқарасты, сыни ойлайтын, кез келген жағдаяттарда тың шешім таба білетін, жауапкершілікті өз мойнына алатын тұлғаны өсіру үшін жаңа мазмұндағы білім беру қажеттігін атап өткен болатын. Бұл уақытымен айтылған тұжырым деп есептейміз. Себебі білім беру мазмұнын жаңарту, оқу жетістіктерін күтілетін нәтижеге сәйкес жаңаша бағалау, жалпы білім беру сапасын жетілдіру бұл заманның талабы, келешектің сұранысы. Қазіргі таңда қазақ мемлекетінің педагогикалық қауымдастығы да білім беру үдерісінің басты нысаны белсенді және өзін өзі ұйымдастыра білетін оқушы. Ал мұғалім сол оқушыға көмек, бағыт бағдар беретін көмекші үлгісін саналы түрде қабылдап отыр. Берілген үлгіде оқушыға тек жаттанды білім бермей, оны өмір бойы оқуға үйрету, өз қажеттілігіне байланысты бейіндік таңдай жасай білу, оқу нәтижесін өз жауапкершілігіне алу, бағалау үдерісінің белсенді қатысушысы болу сияқты жаңа құндылықтар қарастырылған. Бағалау тұрғысына келетін болсақ, дәл қазір біздің келесі қадамымыз бағалаудың нысаны оқушы емес, оқушының оқу жетістіктері екенін түсіну және қабылдау болып табылады. Жаңартылған білім мазмұны аясындағы ең өзекті жаңалық бағалау екені баршамызға аян. Критериалды бағалаудың бұрынғы бағалау жүйесінен тиімділігі неде? Қалыптастырушы бағалаудың оқушыны алға жетілдірудегі маңызы қандай? Қалыптастырушы бағалау мен кері байланыстың айырмашылығы бар ма? Міне осы сұрақтар төңірегінде сөз қозғайтын боламыз. Оқушының оқу жетістіктерін әділ де айқын бағалауға, алдын ала барлық оқушыларға белгілі нақты критерийларға сәйкес күтілетін нәтижеге жетуге, сондай-ақ сол нәтижелердің сыныптастары мен мұғаліммен бірлесіп талдауына мүмкіндік беретін критериалды бағалау жүйесіне, ол үшін оқу үшін бағалауға бағытталған қалыптастырушы бағалауға сипаттама беріп, оның қызметін анықтап, мұғалімдердің оқыту тәжірибесіне енгізу жолдарына тоқталып өтейік. Мұғалімдер критериалды бағалау, оның ішінде қалыптастырушы бағалаудың негізгі қағидалары, сындарлы кері байланыс беру, бағалау нәтижесін оқыту үшін тиімді қолдану, ынталандыру, өзін өзін және өзара бағалауды жүргізу, кері байланыс техникалары туралы көп ақпарат алды. Өздеріңіз көріп отырғандай, формативті бағалаудың 5 стратегиясы бар десек, ең алдымен сол стратегиялардың бірі сыныпта бір-бірімен тиімді өзара әрекет орнату. Келесі стратегия күтілетін нәтижелер мен бағалау критерияларын түсіндіру, өз білімін өзі қалыптастырып жатқан білім алушының түсінуі, барлық білім алушыларды оқу үдерісіне тарту, сындарлы кері байланыс беру. Жалпы әріптестер, білім беретін мектеп мұғалімдеріне қалыптастырушы бағалауды өз тәжірибесіне енгізіп, қолдануда әлі де кедергілер, сауалдар кездесуде. Өйткені жаңаның аты жаңа. Жаңа білім мазмұнын барлық оқушылардың біз күткендей бірде жетік меңгеріп кетпейтіні секілді, мұғалімдердің де жаңаны толық қабылдаулары үшін уақыт керек. Жаңартылған бағдарлама аясындағы курсты аяқтап, барлығын меңгеріп түсініп кеткендей болғанмен, сабақ басталып үдеріске енген кезде кері байланыс пен рефлексияның айырмашылығы неде еді? Кері байланыс пен қалыптастырушы бағалау бір ме, бөлек пе? Қалыптастырушы бағалаудың қандай түрлері бар? Эссеге қандай кері байланыс беруге болады деген сияқты сауалдар жиі туындап, жолданып жатады. Оқу үдерісін реттейтін құжаттар, нормативті құжаттар әдетте өздеріңіз білесіздер, пән бойынша оқу бағдарламасы, ұзақ мерзімді және орта мерзімді оқу жоспары, күнтізбелік нормативті құжаттарда қысқа мерзімді жоспар болып табылады. Тізбектелген нормативті құжаттарда аталған оқу мақсаттарына сәйкес әр сабақта оқушылардың қалыптастырушы жұмысы жүргізіледі. Алайда қалыптастырушы бағалау технологиясын талдау жүргізбес бұрын қалыптастырушы жұмыс және бағалау жұмысына қол жеткізу қажет деп есептейміз.
қалыптастырушы бағалау сөзі ағылшыннан аударғанда білім беруге дамытуға жәрдемдесуші деген ұғымды білдіреді екен. Яғни білімнің қалыптасуына оқушылардың дағдыларын дамытуға жәрдемдесуші жұмыс әрі бағалау түрі. Басқа сөзбен айтқанда мұғалімнің қалыптастырушы тапсырмасы мен бағасы оқушының білімділік межесі бойынша ілгерілеуіне жан жақты жәрдемдесуі тиіс. Қалыптастырушы бағалау терминіне синоним ретінде жіберілген қателердің себептерін түсіндіруді және олардың жою жолдарын сондай-ақ ескертулерді білдіретін кері байланыс сөзін тіркес ретінде қолданылады. Өздеріңіз білесіз, формативті бағалау бұл үздіксіз жүргізілетін білім алушы мен мұғалім арасында кері байланысты қамтамасыз ететін және бал мен баға қоймай дер кезінде оқу үдерісіне түзетуге енгізуге мүмкіндік беретін бағалаудың түрі. Ал формативті бағалаудың қағидаттарына тоқталатын болсақ, ол оқыту мен оқудың бөлігі. Барлық оқу мақсаттарын қамту, оқу мақсаттары әрбір пән және сынып бойынша оқу бағдарламасы мен оқу жоспарында нақтыланған. Формативті бағалау ол баға қоймай бағалау деген сөз. Оқу мақсаттарына жету, бағалау критерияларына сәйкес жүзеге асырылады. Әр оқушының ілгерілеуі туралы кері байланыс беру, оқыту мен оқудың сапасын жақсарту және оқу бағдарламасын жақсарту үшін критериалды бағалау нәтижелерін пайдалану. Сондай-ақ формативті бағалау үдерісінде мұғалім оқу бағдарламасының барлық оқу мақсаттарын қамтуы керек. Әр мұғалім формативті бағалауды өзі анықтайды және оның нәтижесіне жауапты болады. Мұғалім мен білім алушы арасында үздіксіз кері байланыс формативті бағалаудың ажырамас бөлігі болып табылады. Сондай-ақ формативті бағалау стандартталмаған және оны тестілеу немесе қосымша тапсырма ретінде қарастыруға болмайды. Формативті бағалау нәтижелері есеп беру құжаттары болып табылмайды. Сондай-ақ формативті бағалау нәтижелері білім алушылар мен олардың ата-аналарына кез келген формада беріледі, бірақ 90-дық және жылдық бағалауда ескерілмейді. Формативті бағалау мұғалім формативті бағалауды 90 бойы жүргізеді. Формативті бағалаудың формаларына тоқталатын болсақ, жеке, жұптық, топтық құрамы өзгертілген топтарда жүргізіледі. Ал осы формативті бағалауда білім алушының рөлі қандай деген сұраққа жауап беретін болсақ, оқушы оқуға белсене қатысады, күтілетін нәтижелерді түсінеді, өзін бағалайды және өзара бағалайды. Қалыптастырушы бағалаудың маңызды элементі өлшем кестесі бұл дескриптор. Дескриптор тапсырмаларды орындау кезіндегі әрекет. Дескрипторлар әр тапсырмаға дайындалады. Мұғалім нақты шешім қабылдау үшін дайындалатын дескрипторлар түсінікті және анық болуы керек. Сондай-ақ дескрипторлар оқушы тапсырманы орындаудың қай кезеңінде қиналатынын анықтауға мүмкіндік береді. Дескрипторлар білім алушылар мен олардың ата-аналарына сындарлы кері байланыс беруге де жағдай жасайды. Қалыптастырушы бағалаудың басты мақсаты мұғалімге қара жәшіктің ішінде не болып жатқандығын анықтауға көмектесу болып табылады. Бұл үшін сабақты жоспарлау сатысында мұғалім қалыптастырушы тапсырма түрлерін, кері байланысты ұсыну нысандарын алдын ала айқындайды. Зерттелетін тақырыптың күрделілігі мен өз сыныбының ерекшеліктерін ескеріп, сараланған тапсырмаларды әзірлейді. Қалыптастырушы бағалауды жүргізу проблемасы бойынша мынандай бірқатар маңызды сұрақтарға жауап беру қажет. Оқушылардың оқу қажеттіктерін анықтау үшін сабақта қалыптастырушы жұмыстардың қандай түрлері пайдалануы мүмкін? Оқушылардың оқу қажеттіліктерін қанағаттандырудың қандай түрлері, нысандар, яғни кері байланыс қолдануы мүмкін? Қалыптастырушы бағалаудың негізгі қағидасы бұл оқушыға кері байланыс болып табылатындықтан, кері байланыс тікелей байланыс түрінде болғаны және уақыт алып созылмағаны дұрыс. Оқушы қызметінің нәтижесін жүргізетін мұғалім жұмысы, яғни қалыптастырушы бағалау, кері байланысты ұсыну, оқу қағидасына байланысты сан алуан болуы мүмкін. Егер мұғалім оқушылардың өзін өзі реттеуін дамытуын қаласа, оларға бағалау критерийлері, дескрипторлар, жауап кілттері ұсынылуы мүмкін. Мұндайда бағалау кезінде кері байланыс дескрипторлар бойынша немесе жауап кілттері бойынша беріледі. Басқа жағдайда егер мұғалім
өзі бағалауға қатысқысы келсе, ол интерактивті диалогты пайдалану мүмкін. Мысалы, жетекші сұрақтар арқылы тақырыпты таңдай алуы ол мұғалімнің шеберлігіне байланысты. Егер мұғалім бірлескен оқытуды өткізуді қаласа, онда жұп пен, топ пен жұмыс істеу үшін тапсырма беріледі. Ал өзі қызметтің соңында кері байланысты бере отырып, бақылауды жүзеге асырып отырады. Қалыптастырушы тапсырма мен кері байланысты ұсынуды берілген бірлігінде жұмыстың бірізділігі мен тиянақтылығы ескеріледі. Ол дегеніміз, берілген қалыптастырушы бағалаудың әдістерінен кейін не үшін солай бағала отырғанына кері байланыс бере білу деген сөз. Мысалы, мұғалімдер көп қолданатын екі жұлдыз бір ұсыныс әдісі қалыптастырушы бағалаудың бір әдісі ретінде пайдаланып жүр. Яғни, топ пен, жұп пен немесе жеке жұмыс жүріп жатқан кезде осы екі жұлдыз бір ұсыныс әдісі қалыптастырушы бағалаудың ретінде мұғалім ұсынып отырған болса, бала бірінші жұлдызды не үшін берді, екінші жұлдызды не үшін берді және ұсынысты не үшін бергенін түсіндіріп өту керек. Яғни түсініктеме беру керек. Тек қана айтып қана қоймай, сол жұмысына кері байланыс. Кері байланыс беріп отыру керек екен. Яғни кері байланыс тапсырманың орындалу деңгейіне берілетінін міндетті түрде ескеру керек. Жалпы қалыптастырушы тапсырма мен оған берілетін кері байланысты сабақта қалай тиімді ұйымдастыруға болады? Орыс тілінде оқитын 7-ші сыныптың қазақ тілі мен әдебиеті сабағына қалыптастырушы бағалау бойынша талдау жүргізейік. Өзіңіз білетіндей, сабақтың тақырыбынан және оқу мақсатынан сабақ мақсаты қалыптасады. Асхат Әлиевтің еңбегінде сабақ мақсатының өзін былай деп келтіреді. Сабақ мақсаты дегеніміз оқушылардың сабақ нәтижесінде үйренетін дағдылары, білік пен білімі, оқушының сабақ бойы жасаған жұмысының нәтижесі. Сабақ мақсаты оқушының сабақта не жасағанын көрсетпей, оның сол әрекеттерді орындау нәтижесінде, яғни сабақ соңында не үйренетіндігіне болжау жасайды. Жалпы бөлім атауы мұнда төрт түлік мал мен егіншілік елдің берекесі, сабақтың тақырыбы жылқы ер қанаты. Осы сабақтағы оқушылардың оқу мақсатына жеткендігінің дәлелі не болмақ деген сұраққа жауап бере отырып, біз бағалау критерийін жазамыз. Әрине, бағалау критерийін жазбас бұрын алдымен осы сабақтың тақырыбынан және оқу мақсатына қарап сабақ мақсатын жазып аламыз. Өзіңіз көріп отырғандай, сабақ мақсаты тыңдалым мен жазылымға негізделеді. Сондықтан бағалау критерийінің негізінде дескрипторларға сәйкес бағаланатын тапсырмалар әзірленеді. Тапсырмалар оқушыны білу, түсіну, қолдану деңгейінен жоғары деңгейге Блум таксономиясы бойынша жетелейтінін атап өткеніміз жөн. Жалпы оқу мақсатында тыңдалым мен жазылым болғандықтан тапсырма мәтінді тыңдап, сұрақтарға жауап беруге, сол арқылы мәтіндегі ақпараттың өзектілігін анықтауға және эссе жазуға негізделеді. Тыңдалымның біз үш кезеңнен тұратынын білеміз. Тыңдалым алды тапсырма, тыңдалым кезінде және тыңдалымнан кейін. Тыңдалым алды тапсырма ретінде қыл арқанмен байлаған қиқу салып, айдаған ел көшкенде балалар кең өркенді жайлаған, қуғандарға жеткізбей қашқандарды қоймаған қамбар ата баласы жылқы бассын үйінді, жылқы басса үйінді қоймай бассын үйінді деген халық ауыз әдебиеті үлгісі алынып, сол жердегі жылқы деген сөзді көп нүктемен беріп, оқушыларға бұл көп нүктенің орнына төрт түліктің қайсысы лайық деп санайсыздар деп тыңдалым алды, яғни миға шабуыл жасап, оқушылардың назарын аударып алған соң тыңдалым тапсырмасы бейне жазбаны қосамын. Қостым, бейне жазбада жылқы туралы бейне жазбаны көріп болған соң, алғашқы қалыптастырушы тапсырма оқушыларға берілетін білу, түсіну, қолдану деңгейінде бұл тест сұрақтарына жауап беру. Яғни, көрген бейне жазбасы бойынша 10 сұрақты тестке жауап береді. Бұл жеке жұмыс. Тестті орындау барысында оқушыларға міндетті түрде дескриптор ұсынылды.
оқушылар мәтінін тыңдайды, жылқы малының қасиетіне байланысты сөздерді есте сақтайды, берілген тест тапсырмасына жауап береді. Бұл дескриптор бойынша тапсырманы орындай отырып, оқушыларға кері байланыс әрине ұсынылды. Бұл кері байланыс, жаңа әріптестерім айтып кеткендей, уақытты алмау керек, және оқушыларға тікелей ұсынылуы керек. Кешірім өтінеміз. Сондықтан оқушыларға тесттің жауабы интерактив тақтада ұсынылды. Жауап кілттерімен оқушылар өздерінің жұмысын бағалады. Және алдарына сиқырлы сызғыш деген бағалау құралы тасталды. Бұл сиқырлы сызғыш бағалау құралының тиімділігі неде? Оқушылар жауап кілттіне қарап өзінің 10 сұрақтан қаншалықты дұрыс, қаншалықты қате жіберген тексеріп болған соң, сиқырлы сызғыштың кез келген 10-ға дейінгі цифрының ішінде қай сұрақтан қате жіберді, сол санды дөңгелектеп бояйды. Мысалға, оқушының 10 сұрағының 2-шісі, 5-шісі қате болса, ол сол 2 мен 5-ті дөңгелектеп бояйды, және орындадым, қатесі бар деген жерге қосу белгісін қояды. Егер оқушыда мүлдем қате жоқ болса, өте жақсы орындадым деген жерге қосу таңбасын қояды. Ал 6-ға деген асып кетсе, онда орындай алмадым деген жерге қосу таңбасын қояды. Бұл сиқырлы сызғыштың тиімділігі неде? Оқушылар тек қана жауап кілтпен ғана өзін бағалап қоймай, сонымен қатар оқушылардан бұл сиқырлы сызғышты мұғалім кері жинап алған кезде сұрақтардан қаншалықты басым бөлігінен қате жіберілді, соны сызғышқа қарап мұғалім анықтай алады. Мысалға, барлық оқушыда 5-ші сұраққа қате кетуі мүмкін, немесе 7-ші сұрақтан. Осы арқылы мұғалім қате кеткен сұрақтарды оқушылармен бірге талқылайды. Сонымен қатар, оқушыға кері байланыс бере отырып, мұғалім өзіне де кері байланыс алады. Яғни ол 5-ші сұрақтан барлығы неге қателес, демек сұрақ дұрыс құрылымдалды ма, әлде тапсырманың сапасы жөнді болмай тұр ма, немесе тапсырма тым жеңіл болып кетті ме, керісінше қиын ба, немесе тыңдалым дағдысы барысында оқушы нені ескермейді, осының барлығына жауап ала алады мұғалім, сондықтан бұл тиімді әдіс деп санаймын. Келесі қалыптастырушы тапсырма бұл оқушыны білу, түсіну, қолдану деңгейінен талдау, бағалау деңгейіне жетелейтін келісу, келіспеу эссесін жазу тапсырмасы. Оқушыларға тақырып мынадай берілді. Қазіргі ғылым мен техника дамыған заманда жылқы адамзат үшін бұрынғыдай құнды емес деген пікірге келісесіз бе? Әрине, тапсырмаға міндетті түрде дескриптор ұсынылды. Кіріспеге жылқының қандай жануар екендігі, адамға пайдасы туралы жазу, негізгі бөлімге берілген тақырыпта пікірмен келісетінін, не келіспейтінін дәлелімен жазу, қорытынды негізгі бөлімде айтқан пікірін қорытындылау, көлемі 70 сөзден кем болмауы керек деген дескрипторлар ұсынылып, оқушы жұмысын орындайды. Және оқушыға берілетін кері байланыс бұл тапсырмадан кейін өзара редакциялау парағы болды. Бұл өзара редакциялау парағы жаңартылған оқу мазмұн бағдарламасында орыс сыныбына арналған қазақ тілі мен әдебиеті пәнін үлестірмелі материалдың ішінде берілген. Бұл өте тиімді, оқушыларға да ұнайды. Мұнда көріп отырғаныңыздай дескрипторларды пайдаландым. Мұнда кері байланыс екі сатыда беріледі. Біріншіден оқушылар дескриптор арқылы бағалайды, яғни бірінің жұмысын бірі тыңдап отырып, жылқының қандай жануар екендігі кіріспеде жазылған ба, адамға пайдасы жазылған ба, оған қосу таңбасы қойылады. Егер адамға пайдасын жазбай кетсе, онда түсініктемен ұсынысқа өзінің пікірін қалдыра алады. Негізгі бөлімі бар ма, қорытынды бөлімі қорытындыланған ба негізгі бөлімдегі пікіріне сай, сөз көлемі 70 сөзге тола ма, соны бір бірімен бағалаған соң мұғалім эссені жинап алып кетіп, үйден келесі бөліктерін тексереді. Яғни әріп қатесі, тыныс белгі қатесі, қаншалықты деңгейде берілген, оқушы қаншалықты деңгейде сауатты жазған, міне сонан соң келесі сабақта мұғалім өзінің кері байланысын береді. Осылайша бұл сабақ, бір сабақтың көлемінде ғана сізге ұсынылып отырған бұл талдауда, яғни оқушыларға қалыптастырушы тапсырма мен оған тиімді кері байланысты қалай үйлесімді қолдануға болатындығын жеткізуге тырыстым. Жалпы
Корпа келсек, әр оқушының өз оқу қарқыны бар екендігін айтқым келеді. Яғни, бір оқушы дереу түсінсе, бір оқушыға бірнеше циклдан өтуге тура келеді. Алайда, қателеспей, бірнеше реттен үйренетіндер саны аз. Сондықтан біздің оқытудағы гуманистік мақсатымызда осы, бірден үзілді-кесілді шешім шығармай, әр баланы үйрете білу. Өзіңіздің 42-тен бері оқытып келе жатқан сыныптарыңызды елестетіп ойлап отырсаңыз, сол кездегі деңгейлермен қазіргі деңгейінде едәуір айырмашылықтарын көптеген өсу прогреске жеткенін байқауыңызға болады. Мұның барлығы сіздердің 90 барысындағы оқу мақсаттарын жүзеге асыру барысындағы өткізген қалыптастырушы тапсырмаңыз бен оған кірген тиімді кері байланысыңыздың нәтижесі. Олай болса, әр мұғалімге 1.90-да оқу мақсаттары бірнеше рет қайталанып келетіндігі де біздің бұл мақсатқа жетуімізге септігін тигізеді. Сондықтан бүгінгі өткізген вебинарымыздан сіздерге сәл де болса тиімді ақпарат бере алдық деп сенеміз. Назар аударғандарыңызға көп-көп рахмет.